Достар, сәлем! Біздің каналға қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Каленовтар отбасы. Достар, описаниеден көріп тұрғандарыңыздай, бүгін Айлина екеуміз Аяз ата мен Ақшақар боламыз, иә? Али мен Абекеге қолдан подарок жасайтын боламыз, иә, қызым, иә? Иә. Қазір қолдан вкусняшкилер аламыз. Мына жақта неше түрлі подаркілер бар екен. Ал кеттік, бізбен бірге болыңыздар. Біз вкусняшки қатарға кіреміз қазір. Алина тележканы алған, мен, как всегда, Аянатпен. Достар, Магнумнан мынандай подаркілер толтырып қойған. Бірақ біз бұндай подарка алмаймыз, өйткені біз подарканың сыртын өзіміз қолдан жасаттық. Ішіне мынандай вкусняшкилер толтырып салатын боламыз. Иә. Ал, достар, біз мына жерде Айлина мындай, иә, ала ғой, екеуіне бір бірдей бірдей заттар алатын боламыз. Что-то. Мындай сластена деген бар екен, иә. Вау, күшті! Екеу аламыз, одан да екеу аламыз. Беке мен Алиге қуанатын болды, біз қолдан подарка жасап береміз. Бұл не екен? Попкорн дейді. Оны ала ғой екеуіне. Иә. Екеу екі штук аласың. Айлина, не алып? Че-то тек көк түсті заттар алып жатсың ғой. Бұл жақта бізде маршмеллолар, одан да тоже екеу алды. Енді ар жақта вкусняшкиге барамыз. Достар, мына жерде Орео өзі күшті подарка дайындап қойыпты. Мынандай кішкентай подарка, мынандай ішіне Аяз атасымен бірге Милка, Орео араласқан күшті подарка. Мына жерде біз екі шоколад, и мына жақта тоже Баунти бар екен, иә, төбесін, иә, екі Баунти алсай. Содан екеу и Баунтиден екеу. Тек көк түсті заттар алып жатырмыз. Мынау ғой, мынау, мынау ше, иә, осыдан екеуіне бір біреуден. Тағы не бар екен мына жақта? Кеттік мына жаққа. Тележкаңды ала ғой, мен өзімнің коляскамды аламын. Мына жақта қандай шоколадтар, сладкийлер бар екен? А, мына жерде, мәссаған, мына жақта мынандай күшті күшті заттар тауып алдық, достар. Мынандай, вау, күштісін. Мынадан аламыз екеуіне и мынаны аламыз да. Мә, не екен күшті мынау? Екеуіне аламыз. А, сен уже алып келдің ба? Халидің. Ой, салуға келмейді ғой, бірақ үйге жейміз ба оны? Иә. Мыналарды аламыз. Мама. Тағы не аламыз? Мына жақта киндерлер бар екен. Киндер, киндер, киндер. Ал, екеуіне ана кішкентайын алсай, бір біреуден кішкентайы жетеді. Тағы не аламыз? Шым тәттілердің отанында тұрмыз біз қазір. Сондықтан тағы да Айлина екі інісіне деп мына бар неден алып келді. Сала ғой. Кеттік, тағы не бар екен? Үйге де жейтін сладкийлер алсақ болады негізі осы жерден. Халва ма, аламыз ба үйге? Алайық, дәмді ғой. Күшті осы халвалар, иә, осыдан аламыз. А, не аламыз? Ой, мына жақта маманың жақсы көретін козинактары бар ғой. Қалай көрмей қалдым? Мынандай козинак жақсы көремін мен, достар. Тем более мынандай күнжітпен, пістесімен сыйға тәтті болмайды. Ар жақта маршмеллолар, біз жаңа бұл жақтан алып қойдық. Ар жақтан халва аласың ба, алмайсың ба? Халва ішіне қатты андай тәтті болып кетеді. Мына жақта нутеллалар, достар, мынандай түрі бар екен нутелланың. Не алдың? Тағы шоколад алдың ба? Тағы не бар екен? Тағы не аламыз? Нутелла аласың ба? Мынандай үйге түрі түрі бар екен, алмайсың ба? Достар, бізде Айлина жаңалы бері көп түсті заттар жинап жатыр, тек екі інісіне деп, иә. Не алып қойғансың мына жерде? А, мынандай сүт алған екенсің ғой. Тағы мына жерде тағы тоже Ореолар бар екен. Қайсысын аламыз? Мынадан екеуіне бір біреуден аламыз ба? Екі Орео. Еще мына жерде Лейс бар, иә. Лейстан мынандай сметана и зелень дегеннен екеу аламыз. Тағы не алсақ болады? Так, достар, біз уже примерно алып болған сияқтымыз. Тағы не аласың? Не ол? Күшті нәрсе тауып аласың, иә? Аламыз, а? Ойбай, немене бұл? Ойбай, күштісін ай. Елка қоятын. Ә, зор, елкаға іліп қойыңыз, бұл шоколадтар ғой. Ва, достар, мына зор ғой мынау, иә. Біреу аламыз осыдан. Мынау не? Бұл ма? Чай черный дейді ғой. Чай черный дейді ғой. Ва, күштісін ай. Надпись «Магнум сіздерге бақыт тілейді» деп. Мына да күшті күшті подаркілер. Оны да аламыз да? А, жоқ, жоқ. Алғың келмей қалды ма? А, мына жақта шайлардың күшті түрлері бар екен. Мыналар шай, шоколадтар. Тағы не аламыз? Мә, достар, Киндер, Киндердің отаны мына жер. А, қайсысын аламыз мына жерден? Дәу Киндер Макс дейді. Маған алайық. Дәу. Саған аламыз а? Маған. Болды, саған аламыз, бір ана екеуін алмаймыз. Мынандай түрі де бар екен. Ойыншықпен, ішіне шоколадтармен, мынандай Şu Ayaz Ata Kinder Mix. Бар екен. Аяз ата бар ма екен? Мынандай, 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 мынандай. Новый новый заттар толып қалыпты мына жерде. Мына жақта тағы да жаңа жылдарыңызбен, мынау Рахаттікі, мына тоже Рахаттікі. А, орны, мә, мынау 3 кило ма, 4 кило ма шығады ау. Еще мынандай бар. Ой, күштісін ай. Мына жерде не бар екен, иә? Тоже Рахаттікі бұл да. Ойбай, мынау бар еще. Бұның ішінде не бар екен? А, ана жақта Альпенгольдтің подаркасы бар екен. Алайық. Соны аламыз, а? Саған аламыз, а? Болды, саған аламыз. Еще мынандай бар екен. Барни, Орео, Альпенгольд. Барлығының подаркілері бар. Енді біз үйге барып, а, ана жақта Альпенгольд бар. Альпенгольд ала салайық. Мына жақта Альпенгольдтан алайық. Фу, Милашка не деген, милашкалар. Мына жерге кірсең, шыға алмайсың ғой. Екі балаға Альпенгольд аламыз. Это Милка. Үйге барып, енді күшті күшті подарка жасайтын боламыз. Достар, бізбен бірге болыңыздар. Мынау да ауыр екен. 2-3 кило шығады мынау да. Мында күшті күшті подаркілер. Магнумға келіңіздер, подарка десеңіздер. Дайын подаркілердің отаны. Достар, біз мынандай күшті рядқа кіріп кеттік. Жаңа жылдық заттар. Алина өзі ободок тауып, тағып алды. Күшті ма? Иә. Не, зор ғана ободок, иә? Дәу. Біз үйде неге шыршаны сәндеп қойғанбыз. Бұндай заттар бізге примерно керек емес, иә? Не деген әдемі түрлері бар екен. Не бар ол жақта? А, ана осыны алатын болдың ба? Ол ұнамады ма? Иә. Қоян дейді. Қоянсик. Мына жақта мынандай мыналар да бар ғой. Күшті, Аяз атанікі. Не, бізде андай бар ғой, иә. Иә, басқа киетін ба? Соны аласың ба? Иә. Иә, мынандай да бар екен, достар. Фотосессия жасағанға. Елканың басына. Елканың басына. Иә. Қош, әдемі емес қой. Жұлдызын алайық та. Жұлдызын тауып. Мына жақта да күшті күшті заттар бар екен. Мына жер ойыншық. Мына жерде тоже подаркілер. Мама, примерно бір 2 килограмм тұрады дәу подарка. Мынау да дәу. Бай подаркілер тола, достар. Вау, мынаны қарасаңыздаршы. 849 теңге, күштісін. Шыршаға ілгенге барлығы. Достар, біз заттардың бәрін алып болдық. Үйге барып, әдемі қылып салып, видеоға түсіріп жібереміз, иә, сізге көрсетеміз, иә. Жалпы, Алина таниды ғой. Мә, не деген дәу чупа чупс. Аласың ба? Еще мынандай. Жоқ, мен түскенде чупа чупс аламын десем, әперемін. Сағыздар. Соны аласың ба? Не еді? Достар, біз үйге қайттық. Алина көтере алмай кетіп бара жатыр, иә. Это тағы үшінші пакет бар, үш пакет толды, в общем. Көк заттарға, вкусняшкилерге толды. Қазір үйге барып, әдемі болып подарочный упаковкамызға саламыз. И мен бір ойыншықтардың арасына лапки тауып. Лапки алуға болмайды, зиян лапки. Достар, біз мынаның бәрін алып үйге келдік. Біздің мынау жасатқанымыз. Осындай сырты, именно өздерінің суретімен, материалсын қараңыздар, күшті, качествосы күшті екен. Суретімен, атымен осындай заказ беріп жасаттық. Мына жерден Айлинанікі, Айлинаның өзінікі, мынау суреті мынандай, Әбекенің суреті мынандай, Алидің суреті мынандай. Енді Әбеке мен Алиге әдемі қылып салып беретін боламыз, иә. Алиге, Алиге саламын. Сен Алиге саласың ба? Иә. А, тағып алсай мына басыңа қояныңды, қоян болып отырасың. Енді қазір Әбекеге саламыз. Сол үшін мынандай сладкийлер алдық. Мына дәулерді үйге, майда жақтарын саламыз қазір, иә. Оны алмай ақ сала бер, таға бер. Кән, қоян болып отырады. О, әдемісің ай. Достар, біздің қолдан жасаған подаркамыз дайын болды. Ішін толтырып қойдық сладкийлерге, иә, вкусняшкилерге. Әбекенікі, мынау Алидікі. Ертең Алибеке мен Алидің утреннигі болады, құдай қаласа. Азанда екеуі алып кететін болады, иә, подаркілерін. Аясыдан подарка аламыз деп мәз болып жүр ғой екеуі. Ал, достар, біздің каналға тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіріп отырыңыздар. Пока. Пока.